Сәлеметсіздер ме, тіл үйренушілер? Бүгінгі өтетін тақырыбымыз жатыс септік, местный падеж. Жатыс септік қимылдың, іс-әрекеттің болу орнын, мекенін, мезгілін, көлемін білдіреді. Кімде, неде, қайда, қашан деген сұрақтарға жауап береді. Жату – лежать, жатыс – лежание, жатыс септік – местный падеж. Жатыс септік обозначает место, пространство, время совершения действия, отвечает на вопросы кімде, у кого, неде, у чего, в чем, қайда, где, қашан, когда. Окончание. Да, де, та, те, да, где. В казахском языке местный падеж обозначает первое. Местонахождение лица или предмета. Али орындықта отыр. Али сидит на стуле. Асан Көкшетауда тұрады. Асан живет в Көкшетау. Второе. Время действия и состояние предмета. Санжар сағат 6-да тұрады. Санжар встает в 6 часов. Жазда ауылға барамыз. Летом поедем в аул. Третье. Возраст человека. Наташа 15. Наташа 15. Анна 25. Анне 25. Енді құрметті тіл үйренушілер, мына кестеге назар аударайық. После гласных всех сонорных и после звонких жз присоединяется окончание да, де. Например, аялдамада на остановке, көшеде у соседа, жұмада пятницу, кітаптарда в книгах, әжемде у моей бабушки, еденде на полу, тамызда в августе, сөзде в слове, гаражда в гараже. Мысалға аялдама деген сөз алайық. Аялдама деген сөздің соңғы дыбысы дауысты дыбыс, оған да жалғау жалғанады. Обратим внимание на конечный звук. В слове конечный звук а гласный, к нему прибавляется окончание да, потому что это твердое слово аялдамада. Следующее слово әжемде. Здесь сонорный согласный, к нему прибавляется окончание де. Әжемде моей бабушки. Гаражда. Конечный звук слова ж, звуки согласный, добавляется окончание да. Гаражда. В гараже. Второе. После глухих согласных и звонких согласных присоединяется окончание та-те. В қыркүйекте, в сентябре, мектепте, в школе, кереуетте, на кровати, автобуста, в автобусе, клубта, в клубе, шкафта, в шкафу, асановта, у асанова. Мысалы, автобуста деген сөз алатын болсақ, бұл жерде сөздің соңғы дыбысы с, қатаң дыбыс, конечный звук слова с, глухой согласный, принимает окончание та. Сондай-ақ, үшінші. Третье. После притяжательной формы третьего лица с, прибавляется окончание да, де. Например, сөздерінде, в его, ее, их словах. Әріптесінде, у его, ее коллеги. Емханасында, в его, ее поликлинике. Құжаттарында, в его, ее, их документах. Басында, на его, на ее голове. Мысалы, емханасында деген сөз алатын болсақ, емхана поликлиника, емханасы с притяжательное окончание третьего лица, емханасы его поликлиника, прибавляется окончание анда жатыс септік. Емхана поликлиника, емханасы его, ее поликлиника, емханасында в его, в ее поликлинике. Яғни, тәуелдік жалғаудың үшінші жағынан кейін с, жалғауларынан кейін онда де жалғау жалғанады. После притяжательной формы третьего лица прибавляется окончание да, де. Теперь запомните личные местоимения в местном падеже. Жеке шетірі. Единственное число. Менде у меня, сенде у тебя, сізде у вас, онда у него, у нее. Көп шетірі. Во множественном числе бізде у нас, сендерде у вас, сіздерде у вас, оларда у них. Құрметті тіл үйренушілер, мына кестеге назар аударып, бірнеше мәрте оқып шықсақ, түсінікті болады деген ойдамын. Осымен сабағымыз тамам. Келесі кездескенше сау болыңыздар.